саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы мұнарлық операцияларды қайта жүктеу, контейнерлік кластарға арналған елену операциясын қайта жүктеу. Дәрістің мақсаты мұнарлық операцияларды және контейнерлік кластарға арналған елену операциясын қайта жүктеуді қарастыру. Кейбір әдебиеттерде елену дегенді меншіктеу операторы деп те қарастырады. Плюс-плюс, минус-минус, немесе минус және плюс сияқты мұнарлы операторларды асыра жүктеуге болады. Өткен дәрісте айтылғандай операторлық функцияның функция мүшесін қолдана отырып, мұнарлы операторды асыра жүктегенде ешқандай объект айқын жолмен берілмейді. Операция осы функцияны айқын емес қайтарылған зис көрсеткіші арқылы шақыратын объектіге орындалады. Мысалы, программаның өткен сабақтағы мысалының кеңейтілген нұсқасын қарастырайық. Бұл нұсқада среда сияқты сандар үшін көбейту операциясы анықталады. Мына жерде сол өткен сабақтағы мысалда біз қолданып қарастырамыз. Мысалда айқын емес анықталып тұрған операндтар бар бұл жерде. Плюс-плюс операторының префикс нұсқасы. Операторларды қайта жүктеу қарастырылып жатыр. Бұл жерде плюс операторы, тең болады операторы қайта жүктеледі. Яғни меншіктеу операторым жерде тең болады деген. Плюс-плюс префикстік операторы қайта жүктеледі, немесе асыра жүктеледі деп айтамыз. Енді мына жерде жаңағы А мен Б объектілерінің қосындысы С объектісіне жазылады. Және мына жерде оның нәтижесін көру шолтыра функциясы арқылы анықталады. Нәтижесінде біз мынандай мәліметтерді аламыз. Программа нәтижелерінің ең соңғы жолын қарастыратын болсақ, бұл жерде плюс-плюс операторын қайта жүктеу операторлық функциясы объектінің әр координатысын инкременттеп, яғни көбейтіп, модификацияланған объектіні қайтарады. Бұл плюс-плюс операторының дәстүрлі әрекетіне сәйкес келеді. Енді төменде среда класы үшін плюс-плюс операторының постфикс нұсқасын жүзеге асырудың мүмкін әдістерінің бірі келтірілген. Бұл жерде енді постфикс нұсқасы қарастырылады. Плюс-плюс операторының. Енді төмендегі нұсқада бастапқы программада плюс-плюс операторының екі формасы да жүзеге асырылады. Префикстік та, постфикстік та. Сонда. Енді мына жерде қарап отырсақ, префикстік нұсқасы және постфикстік нұсқасы беріліп тұр. Плюс операторына асыра жүктеу. Меншіктеу операторына асыра жүктеу. Келесі мына жерде префикстік версиясын асыра жүктеу плюс-плюстың, одан кейін постфикстік нұсқасын асыра жүктеу плюс-плюс операторының. Және мына жерде программаның келесі бөлігі біздер, яғни нәтижені шығару шоу арқылы
show функциясы арқылы бұл жерде көрсетеміз. Prefixтік формасы берілген, инкременттің postfixтік формасы қарастырылады мына жерде. Және олардың мәндері әртүрлі болады. Нәтижесінде біз мынандай нәтиже аламыз. Үнсіздік бойынша меншіктеу операторының сол жағында орналасқан объект, оң жақта орналасқан объектінің биттік көшірмесін алады. Бұл объектіні құру кезінде белгілі бір ресурстарды, мысалы жадыны, бөліп, содан кейін оны өзгертетін немесе босататын жағдайларда келеңсіз салдарларға әкелуі мүмкін. Егер меншіктеу әрекет орындалғаннан кейін объект сол ресурсты өзгертсе немесе босатса, екінші объект те өзгереді. Өйткені ол оны әлі де қолданады. Бұл мәселенің шешімі меншіктеу операторын асыра жүктеуден тұрады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.